Түркиядағы мемлекеттік төңкерістен кейін жаппай тұтқынға алу және жұмыстан босату өткізілуде. Дүйсенбі күні кешкісін Германиядағы пойыз жолаушыларына балта мен пышақ алып жүгірген әрекеті ислам мемлекеті тобы өз мойнына алды. Боснияда гильзадан жасалған кәдесей дүкені пайда болды. Түркияда мемлекеттік төңкерістен кейін жаппай тұтқынға алу және жұмыстан босатуы өткізілуде. Билік 35 мыңға жуық әскери полиция мемлекеттік қызметшілер мен сот жүйесі қызметкерлерін қызметтен кетірді, немесе олар ұсталды. 9 мыңнан астам адам сотқа берілді. 9322 адамға қатысты сот талқылау жүргізіліп жатыр. Олардың кейбіреулері тұтқындалды. Бақылауда болғандар мен бостандықта қалғандар бар. Біз 80 адамға тексеру жұмыстарын жүргізгеннен кейін оларды босаттық. Түркиядағы әскери төңкеріс 16 шілдеге қараған түні болды. Мемлекет әскерлері танкілерден тікұшақтар мен парламент және Анкараның басқару басқармасының ғимаратына оқ жаудырды. Олар сондай көпірді тұтқынға алып, Стамбул әуежайында қоршауға алды. Ал таңертең олар берілді. Елдегі төңкеріс кезінде 290 адам қаза тауып, 1400-ге жоғы түрлі дәрежедегі жарақат алды. Президент Тайып Эрдоган бүлікті ұйымдастыру ісін ислам уағыздаушысы Фетхуллах Гүленді айыптап отыр. Қазіргі уақытта Гүлен ерікті түрде қуылу жағдайынан ақшта тұрады. Түркия билігі экстрадициялау туралы ресми сұраныс бермек, ал Гүлен болса, бұл іске өзінің қатыстылығын жоққа шығаруда. Сонымен қатар Түркияның әскери генерал штабы әскери қызметшілердің көбісі әскери төңкеріске қатыспағанын мәлім етті. Ол сондай қарулы қақтығыстың басталуына қатысқан әр қызметшіні қатаң түрде жазалайтынын атап өтті. Дүйсенбі күні кешкісін Германиядағы пойыз жолаушыларына балта мен пышақ алып жүгірген әрекеті ислам мемлекеті тобы өз мойнына алды. Сейсенбі күні шабуылшының жасаған мәлімдемесі видео түрінде жарияланды. Ролик ұзақтығы небары 20 секунд талқымдайды. Видеода шамамен 17 жастағы Ауғанстан босқыны Рухамет Риад өзін Даиш әскері, яғни ИГИЛ деп атап, мұсылман елдеріндегі ерлер мен әйелдердің және балалардың өліміне кек алу жолында терек жасайтыны айтылған. Неміс полициясы видеодағы ер адамның шын мәнінде ол адам екені жөнінде түпкілікті мәлімет беруге асығар емес. Еске салсақ, шабуыл Тройхетлингеннен Фюрсбургке қарай бағытталған пойызда варияда болды. Кейін шабуылшыны полиция атып өлтірді. Төрт адам жарақат алды, олар Гонконг туристері. Ең кішісі 26 жаста болса, үлкені 62 жаста. Германияға олардың туыстары Гонконг көші-қон министрлігінің бірнеше шенеуніктерінің сүйемелдеуімен келді. Жарақат алған екі адамның жағдайы күрт ауыр. Оларды бастан және іштен жарақаттаған. Екі тұрғын ауыр дәрежедегі жарақат алды. Бізге белгілі болғандай, оларға ота жасалды. Оларға әлі де болса ем керек, дегенмен жағдайы ауыр. Естеріңізге сала кетейік, француз Ниццасынан кейінгі бірнеше күннен кейін мұндай жағдай Германияда да орын алып отыр. Басталияның алу күні мерекесінде Тунис тумасы жүк көлікпен адамдарды аяусыз ұстап өткен болатын 84 адам қаза тапты. Лаңкестік жауапкершілікті тағы да ИГИЛ содырлары өз мойнына алды. Боснядағы бұрынғы әскери қызметші, қазір шебер Сараева Кенан Хидик жаңа кәсіп бағытын ұстанып отыр. Оның сәндік ыдыстар кәдесей дүкені арасында гельзадан жасалған бұйымдар бар. Мен мұны бітірген соң бұл гельза гүлге арналған құмра болады. Кенан дүкені қаладағы туристік орынға айналды. Бұл бір кезде адамдарды өлтіру үшін пайдаланған болса, ал енді бұл құмыра. Мен жан түршігерлік нәрсені тамаша бұйымға айналдырып жатырмын. Қазіргі уақытта Сараева саяхатшылардың үлкен сұранысына ие. Көптеген жандар бұл дүкендегі ерекше бұйымдар үшін арнайы келуде. Бұл жерде ең қымбат кәдесей 100 ақш долларын құрайды.